сізде жыраулы гепатоз бар, жалпы көптен бері емделіп жүрсіз, 1 жыл, немесе 3 жыл, немесе 4 жыл бойы дәрі іштіңіз, көптеген дәрілер іштіңіз, ешқандай нәтиже болмай жатыр. Оның себебі неде? Жалпы бізде пузырно-печеночная связка деген бар, пупочно-пузырная связка, пупочно-печеночная связка деген нәрсе бар. Осыны қарайтын болсаңыздар, егер де бізде дисфункцияда тұрып қалатын болса, мочевой пузырь немесе кіндігіміздің бағыты дұрыс тұрмайтын болса, ол уже бізде бауырдың мобильностін құртай бастайды, немесе оның бағытын өзгертіп тастайды, структура бұзыла бастайды. Осы кезде біздің бауырымыз демалмайды. Негізінде бауыр кәдімгідей қозғалып тұру керек. Ал ол қозғалмай қалатын болса, оның аурулары дами береді. Және де сіз ішкен дәрілерден ешқандай пайда болмайтын себебі осы. Ал бауырымыз біздің жақсы дәрілерді қабылдап, кез келген сіздің диетаңызда жақсы нәтиже көрсету үшін сізде бауырыңыз мобильный, яғни қозғалып тұру керек. Осы кезде ғана сіз ұстаған диетада, ішкен дәріңізде барлығы пайдасын бере береді. Связкаларды қалыпқа келтіру үшін, пупочный связкалардың барлығын қалыпқа келтіру үшін висцеральный коррекция керек. Яғни ол мен сияқты маманға барасыздар, кинезиостеопрактика сіздерге барлығын дұрыс жасап береді. Мен сіздерге дәрігерлер айтпайтын кейбір құпия ақпараттармен бөлісіп отыратын боламын, сондықтан да парақшаға жазылып тіркелсеңіздер, сіздерге барынша жауап беруге тырысамын.